Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдодамада Марат Жақсылығылы. Талдықорғанда бір тәулік ішінде 6 адам коронавирус жұқтырды. Олардың барлығы бұған дейін анықталған адаммен байланыста болған. Облыс әкімдігі баспасөз қызметінің хабарлауынша анықталған науқастардың барлығы оқшауланып қаладағы жұқпалы аурулар бөліміне ауыстырылды. Және олармен байланыста болғандар анықталып жатыр қазір. Қалалық бас мемлекеттік санитардың қаулысына сәйкес Достық шағын ауданы мен Қаблиса жырау көшелеріндегі 2 подъезд пен Сланов көшесіндегі жер үй карантинге жабылды. Аталған мекен жайлардан кіріп шығу қозғалысы 16 мамырдан 29 мамырға дейін шектелді. Үшеуі оның әріптестері, шыққан 6 адамның үшеуі оның туысқандары. Яғни біз дер кезінде алғашқы адамды оқшаулап, оның жақын байланыста болған азаматтарында бірге оқшауладық. Соның арқасында біз ары қарай індеттің таралуына жол бермейміз. Біз біргеміз акциясы әлі де жалғасып жатыр. Бұл жолы қайырымдылық шарасы керуен ретінде жолға шықты. Халық қоры мен жеке кәсіпкерлер қаржыландырылған әлеуметтік көмек Жетісу өңірінің 8 елді мекеніндегі 759 отбасыға таратылады. Азық-түлік толтырылған жүк көліктері Алматыдан шығысқа бет алды. Соңғы нүкте Алагөл ауданының орталығы болмақ. Атап өтерлігі атаулы шараның ұйымдастырылуына облыстық ішкі саясат басқармасы мен жергілікті әкімдік мұрындық болған. Алғашқы азық-түлік толтырылған қораптар қапшағайлық отбасыларға табысталды. Айта кетейік, мұндай әлеуметтік қолдау бұған дейінде қаладағы 342 мұқтаж отбасыға берілген еді. Халық фонд бүгін бізге 72 отбасына осындай азық-түлік пакеттерін қамтамасыз етуде. Бұл жаңағы айтып кеткендей халықтың осал топтарына таратылып беріледі список бойынша. Жалпы демеушілер мен осындай қайырымды жандар Қапшағай қаласына көптеп жаңағы көмегін беруде. Оның ішінде жаңағы қазіргі кезде ішкі саясат бөлімі бар, және жастар орталығы бар, барлығымыз бірігіп осындай адамдарды анықтап, отбасыларды анықтап, материалдық жағдайын тексеріп осындай қол ұстарын беруде. Елдегі төтенше жағдай кезінде уақытша қалған және белгіленген мерзімде елден кете алмаған шетелдіктерге Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде көзделген санкциялар қолданылмайды. Бұл мемлекетіміздегі ерекше режим аяқталуына байланысты 12 мамырдан бастап енгізілген өзгерістер. Қазір бұл жөніндегі өңірдегі мамандар түсіндіріп жатыр. Облыстық полиция департаменті көші-қон қызметінің ақпарынша мемлекетімізде 2 ай мерзімге өтпелі кезең енгізілді. Енді мигранттар 10 шілдеге дейін Қазақстан Республикасы қандай да бір қосымша құжатсыз шыға алады. Шығарып жіберу туралы сот шешімі бар азаматтар елден шығуға міндетті. Ал елде қалғысы келетін шетелдіктер мерзімі өткен құжаттарын ауыстыруға, сондай-ақ өзінің құқықтық мәртебесін реттеуге құқылы. Бірақ оған мынадай себептер болуы тиіс. Иностранцам, которые временно оказались на территории Республики Казахстан, шетелдің азаматы елімізде жұмыс бабымен, отбасымен қалуға, еңбек шарты немесе қызмет көрсетуге қалуға мүмкіндік беріледі. Бірақ қалу себебін растайтын құжаттары болуы шарт. Мұнан бөлек Қазақстанда тұрақты қалуға өтініш беруіне болады. Мамандар оны арнайы комиссияда қарастыратын болады. Айта кету керек, 2020 жылдың 11 шілдесінен бастап бұл жеңілдік өз күшін жояды. Яғни осы уақыт аралығында құжаттар реттелмеген шетелдік Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес жауапкершілікке тартылады. Шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлем бойынша 4 миллион 600 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша 300 мыңнан аса адам қайтыс болды. Дәрігерлер 1 миллион 800 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. COVID-19 ошағы болған Қытайдың Ухан қаласында ауру белгілері жоқ адамдардан коронавирус табылды. Індетті жұқтырғандар Уханның бірнеше аймағында вирусты тексеру кезінде анықталған. Осыған дейін бұл қаланың барлық тұрғыны індетке байланысты тест тапсыратыны хабарланған болатын. Сынама тапсырғандар арасында ауру белгілері жоқ 559 адамнан коронавирус анықталған. Қазір олар медициналық бақылауға алынды.
Грузиялық танымал суретші кезекті туындысын коронавируспен күресіп жатқан медицина қызметкерлеріне арнады. 34 жастағы Георгий Гагачидзе Тбилисидегі жұқпалы аурулар емханасының қабырғасына дәрігер әйелдің сұлбасын салды. Онда ақ халатты жанның мин алаңында жүргендей коронавирусты іздеп жатқаны бейнеленген. Бұл дәрігерлер біздің болашағымыз үшін өз өмірін қатерге тігіп жатқанын көрсетеді, дейді графист Гагашидзе. Милан көшелерін су басты. Кеше өңірде толассы жауын жауып, салдарынан Сивезо өзені арнасынан асты. Су тасқыны бас аяғы 5 сағатқа созылған. Салдарынан метроны су басып, жолаушылар деген жеріне автобустармен қатынады. Сондай-ақ Нигуарда ауданында жарық өшті. Бірнеше сағат ішінде өрт сөндірушілерге 100-ден аса шақырту түскен. Олар жолды құлаған талдардан тазартты. Түнелде қалып қойған жүргізушілерге көмек көрсетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Көлік жүргізушісін пышақпен жарақаттаған күдікті ұсталды. Оқиға Алматы Сарыөзек автожолы бойында болған. Анықталғандай, Алматыдан отырған жолаушы жүргізушінің көлігін Қарашоқы ауылының тұсында қарақшылықпен тартып алып ізін суытқан. Оқиға 14 мамырда болған. Жамбыл ауданының тұрғынына өз көлігінде қарақшылық шабуыл жасалған күдікті жол ортада жүргізушіні бірнеше рет пышақтап, оның автокөлігіне мініп, ізін суытыпты. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру барысында бір тәулік ішінде бой тасалаған күдіктіні қолға түсірді. Қазір ол өз кінәсін толықтай мойындап отыр. Кішігірім бір пышағым болған болатын. Енді бәкі деп айтсам болады, әрине. Бәкім болған болатын, соны сумканан алып, вот сол кезде ең бірінші иығынан мен енді көздеп сұқтым. Енді одан кейін ол егін жауып жатқан кезде мен ішінен сұқтым. Осы кезде жаңағы ол енді есіктен шығып қашты да кетті арғарата. Қазір бұл іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Яғни адам өлтіруге оқталу дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тергеу барысында қылмыстың барлық мән-жайы анықталатын болады. Айта кетейік, күдікті аудандық полицияның уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Полиция департаментінің қызметкерлерімен бірігіп Қаратал ауданы Үштөбе ауылында 21 жасар Б есімді азамат қолға түсті. Қазіргі кезде ол өзінің қылмысын толық мойындап, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 және 192 баптары бойынша алдын ала тергеу жұмыстары жалғасуда. Күдікті қолды қылған автокөлік Сарыөзек кентінің маңында алдыңғы дөңгелегі жарылған күйі табылды. Ал жарақаттанған жүргізуші аудандық ауруханаға жеткізілді. Қазір тиісті ем-домын қабылдап жатыр. Полиция департаментіне өте ризамын. Қызметтеріңізге рахмет. Алладан айтсын, мына ораза айында істеген жақсылықтарыңыз отбасынан Алладан айтсын. Өте ризамын. Баламның осында сіздердің арқаларыңызда оперативный іс-қимыл жүргізулеріңіздің арқасында сондай тез арада қылмыскерді тауып, бұл бір емес, бірнеше адамның өмірін құтқарып қалды деген сөз түсінік. Меруерт Қыдырбайқызы, Мадина Берікқызы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен. Текеліде спорт және балалар алаңы жаңғыртылды. Шағын шаһардағы бұл алаңдар осыдан 2 жыл бұрын салынған. Бірақ тұрғындар үшін аумағы кеңейіп толықтырылды. Алаңға жұмсақ төсеніштер төселіп, қосымша әткеншектер мен спорттық құрылғылар орнатылған. Ашылу салтанатына қала ақсақалдары келіп, ақ батасын берді. Игілікті іс жасағандарға тілегін жаудырды. Жөндеу жұмыстарын жергілікті Хан Тенгри жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Бақылап келгендер сапаны жұмысқа оң бағасын берді. Жалпы Қора өзенінің жағалауында серуендеушілерге барлық жағдай жасалған, тіпті сақтық ережелері талапқа сай, дейді қала басшысы. Енді бүлдіршіндердің алаңсыз ойнап, жасөспірімдердің спортпен шұғылдануына еш кедергі жоқ. Балаларымды алып келіп ойнатып жүрмін, сондай әйбет. Таза, ретті, құрылғылары да жаңа, жақсы әйбет болды. Ілгергісіне қарағанда әжептәуір жақсы болып қалды. 2020 жылы облыстық бюджеттен қаражат бөлінді. Бұны реконструкция жасап, қайтадан ел игілігіне, қала тұрғындарының игілігіне біз бүгін табыстадық. Қазір төтенше жағдай тоқтатылды ғой, енді халық мынау саябақтарға, жағалауларға шығады, бірақ санитарлық шектеулерді қатаң сақтау керек. Тағы да мен соны айтқым келеді тұрғындарға. Соны сақтап, осы жерде уақытты пайдаланса дұрыс болар еді. Себебі бұл бір күндік емес. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.